Ассалаумағалейкум, құрметті ақтөбеліктер, құрметті Қазақстанның халқы. Бүгінгі уақытта сіздермен осы қуанышты жағдаймен бөліскім келіп отыр. Осыдан бір жыл бұрын осы Рой компаниясы арқылы біздер тіркелген болатынбыз. Осы компанияға сеніммен сенім артып, және сол сенімімізді ақтады Рой компаниясы. Осы бір жылдың ішінде осы қуанышты жағдайға кенеліп жатырмыз. Отбасымызбен 4 комнаталы үйге қол жеткізіп жатырмыз. Рой компаниясына көп те көп рахмет айтқым келеді. Және осы Қазақстанның әрбір халқына осындай қуанышты жағдайды тілеймін. Әрбір отбасы осылай баспаналы болсын деп тілеймін. Сол себептен осы Рой компаниясына сенім артып